Құранға айналған ана. Атақты табиғин Абдулла ибн Мубарактың рахметуллах алейхи әңгімесі. Мен бірде Қағбаға зиярат жасау үшін Меккеге сапарға шықтым. Жолда келе жатқанда алыстан бір қарайған нәрсе көзіме шалынды. Тақап келгенде байқадым. Әлгі қарайған үстіне жүн шекпен киген, басына тартқан шәлісі бар кейуана болып шықты. Жақындап келдім де «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» деп амандастым. Ол кісі, оларға ерекше мейірімді Раббысынан амандасу сөзі «Сәлем болады» деп Ясин сүресінің 58-ші аятымен жауап берді. «Мұнда не істеп отырсыз» деп сұрадым мен. Ол, «Аллах кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ» деп Ғафыр сүресінің 33-ші аятын оқыды. Оның жолдан адасып қалған түсіндім. «Қайда бара жатыр едіңіз» деген сұрағыма ол, «Өзінің құлын бір түнді Әл-Харам мешітінен Аль-Ақса мешітіне алып барған Аллах қандай пәк» деп Исра сүресінің бірінші аятын жауап қылды. Аяттан оның қажылықты аяқтап Аль-Ақса мешітіне сапар шегіп бара жатқанын аңғардым. «Бұл жерде қанша уақыттан бері отырсыз» деп едім, ол, «Үш түн қатарынан» деді. Бұл Мәриям сүресінің 10-ші аят еді. Аят арқылы ол өз ахвалынан анық хабар берді. Мен «Намазға дәретті қалай алып жүрсіз» деп оның сусыз шөл далада қалай құлшылық жасап жатқанын білгім келді. Ол тағы да Құранмен жауап берді. Бұл жолы «Егер су таппасаңдар, таза топырақпен таямым алыңдар» деп Мәйда сүресінің 6-шы аятын келтірді. «Тамақ сусыныңыз таусылған сияқты ғой» деп оның аштықтан аман ба жоқ па екендігін анықтап алғым келді. Ал ол болса, ол өзі мені тамақтандырады, әрі сусындандырады деп, Шығара сүресі 79-ші аятындағы Ибрахим ғалейхиссалам пайғамбардың сөзін жауап қылды. «Менде тамақ бар, әлденіп алыңыз» деп, қамқорлық танытып едім, ол, «Сосын оразаны кешке дейін жалғастырыңдар» деген Бақара сүресінің 187-ші аятын оқыды. Сөйтсем, ол ас су таппай, аш отырған ахуалын ораза құлшылығына айналдырып, сауап табу үстінде екен. Оның тақуалығына іштей сүйсіндім. Алайда аяттан басқа сөз айтпайтынның себебін білгім келіп, «Неге кәдімгідей сөйлей бермейсіз» дедім. Бұл жолы ол Қаф сүресінің 18-ші аятын тілге тиек етіп, ол қандай сөз айтса да, оның қасында дайын тұрған бақылаушы бар деп, аузынан шыққан әрбір сөзі жақсы сөз болып, оң иықтағы періштенің ғана жазғанын қалайтынын ұғындырды. Мен пенделік әуестігім ұстап, «Қай елдің адамы боласыз» деп сұрадым. Кейуана, «Әрі өзіңде білімі болмаған нәрсеге ерме, анығында есту, көру, жүрек, бұлардың әрқайсысы сұраққа тартылады» деп Исра сүресінің 36-шы аятына жүгінді. Мен «Қателестім, кешірім өтінем» деген едім, сонда ол кісі, «Бүгін сендер жазғырылмайсыңдар, Аллах сендерді кешірсін, өйткені ол мейірімділердің ең мейірімдісі» деп Юсуф сүресінің 92-ші аятын оқыды. Мен оған «Түйеме мінгізіп, сізді керуеніңізге жеткізіп салайын» деп ұсыныс айтып едім, ол қарсы емес екенін, «Қандай жақсылық жасасаңдар да Аллах оны білет» деген Бақара сүресінің 197-ші аятымен білдірді. Мен түйемді шөгеріп, оны мінгізуге ыңғайлана бергенімде, ол Нұр сүресінің 30-ші аятын оқып, «Мүминдерге айт, көздерін төмен сүрсін» деді. Бірден көзімді төмен салдым да, «Мініңіз» дедім. Ол кісі міне бергенде түйе үркіп кетіп, киімінің бір шетін жыртып алды. Сол кезде, «Бастарыңа қандай да бір қиыншылық келсе, ол қол екі істегендеріңнің себебінен» деген аятты оқыды. Бұл Шура сүресінің 30-ші аяты еді. Ол өзінен басқа ешкімді кінәлаған жоқ. Түйеге мінген кезде, «Бізге мұны бағынышты еткен ол пәк, әйтпесе біздің оған шамамыз келмеседі. Әрі біз күмәнсіз Раббымызға қайтушымыз» деп Зұғруф сүресінің 13-14 аяттарын оқып дұға жасады. Түйені жетектеп, даусымды күтірі сөйліп, жүрісті жылдамдата бастадым. Бұл жолы кейуана маған, «Жүрісіңде орташа, бір қалыпты бол, және даусыңды бәсеңдет» деп Лұқман сүресі 9-ші аяты арқылы көркем ескерту жасады.
мен бірден жүрісімді бәсеңдетіп, өлең оқи бастадым. Бұл жерде де мүлт кетсем керек. Ол, Құраннан жеңіл болғанын оқыңдар деп, Мүзәммил сүресінің 20-шы аятын алдыма тартты. Оның көмейінен Құран сөздері құйылып шыға беретініне таңданысымды білдіріп, «Аллах сізге үлкен нығмет беріпті» деген едім. Ол әдетінен жазбай, Бақара сүресінің 269-шы аятын оқып, «Ол Аллах қалағанына даналық береді, ал кімге даналық берілсе, ақиқатында оған көп игілік берілді, алайда ақыл иелері ғана түсіне алады» деді. Тағы да әуестігім жеңіп, «Күйеуіңіз бар ма?» деп сұрадым. Сол кезде кемпір, «Ей иман келтіргендер, анықталған кезде сендерді қапаландыратын нәрселер жайлы сұрамаңдар» деп, Мәйда сүресінің 101-ші аятымен жауап берді. Сонсоң мен әуестікті тыю қажет екенін түсіндім. Өйткені әуестіктің соңы әбестікке ұласып кетуі мүмкін екенін пайымдадым. Сондықтан жол бойы үндеген жоқпын. Тек керуенге қуып жеткенде ғана, «Міне, керуеніңізге келіп жеттік, мұнда кіміңіз бар?» дедім. Ол, «Мал дүние және балашаға мына дүниенің зейнеті» деді. Бұл Қақ сүресінің 46-шы аяты болатын. Керуенмен бірге балаларының бар екенін түсіндім. «Балаларыңызды қажылық жасауға барды ма?» деген сұрағыма, «Сондай-ақ белгілерді жасады, әрі олар жұлдыздар арқылы да бағыт-бағдарды анықтап, жол табады» деп, Нахл сүресінің 16-шы аятын жауап ретінде оқыды. Балаларының керуеннің жолбасшылары екенін түсіндім. Сонсоң мен, «Ұлдарыңыздың есімдері кім?» деп сұрадым. Кейуана әдетінен танбай, «Аллах Ибрахимді өзіне жақын дос етіп алды» деп, Ниса сүресінің 125-ші аятын оқыды. «Аллах Мұсамен сөйлесті» деп, Ниса сүресінің 164-ші аятын оқыды. «Әй Яхия, кітапты мықтап тұрып ұста» деп, Мәриям сүресінің 12-ші аятын оқыды. Керуеннің ішіне кіріп, шатырлардың арасында «Ибрахим, Мұса, Яхия» деп дауыстадым. Бір шатырдан сұлу жүзді үш жігіт шықты. Жігіттерге амандасып, аналарын табыстадым. Олар маған алғыстарын білдіріп, шатырларына алып кірді. Сол кезде олардың кейуана шешелері, «Біреулеріңді мына күміс теңгелеріңмен қалаға жіберіңдер. Тағамның қайсысы таза екенін қарап, сендерге азық алып келсін» деп, Қақ сүресінің 19-шы аятын тілге тиек етті. Біреу орнынан тұрып, тамақ алып келді. Сонсоң кейуана Хаққа сүресінің 24-ші аятын оқып, «Өткен күндерде істеген амалдарың себепті рахаттанып жеңдер, әрішіңдер» деді. Мен отырған жігіттерге, «Мына аналарыңнан өз ойын тек Құран аяттары арқылы ғана жеткізу себебін айтпайынша, тамақтарыңнан дән татпаймын» дедім. Сонда үлкен тұрып, «Анамыз пенделер секілді дүние сөзін айтып жүріп, тілден сүрініп Аллахтың ашуына ұрынудан қорқамын» дейді. Сол үшін осы әдетінен айнымай келе жатқанына 40 жыл болды деді. Мен сол кезде, «Міне, осы Аллахтың өз қалағанына беретін сыйы, Аллах ұлы кеңшілік иесі» деп, Хадид сүресінің 21-ші аятын оқыдым да, жігіттермен хош айтыстым.